Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы мәліметтер типтері. Бүгінгі сабақта үйренеміз Python тіліндегі мәліметтер типтерін, Python тіліндегі сандар, жолдар, тізімдерді. Тақырыпқа байланысты сөздікті дәптерімізге жазып алайық. Оқушылар, мәліметтер типтері дегеніміз шамалардың қабылдайтын мәндеріне берілетін сипаттама болып табылады. Python бағдарламалау тілінде мәліметтер типтерін қарастырып көрейік. Біріншісі ол бізде int, яғни бүтін санды білдіреді. 1, 150, 500 деген сияқты. Келесі бізде float, яғни нақты санды. Мысалы, 1,5, 2,6, 6,8 деген сияқты. Келесі string, яғни жолдар. Бұл жерде ол екі тырнақшаның арасына жазылады. Hello, hi, тізім, list тізімдер. Мұнда тік жақшаның ішіне жазылады. Және тік жақшаның ішінде тек бір типтегі мәліметтер ғана емес, әртүрлі типтегі мәліметтерді жазуға болады. Dict, яғни сөздіктер. Бұл жерде ирек жақша қойылады және тырнақшаның ішінде hello, қос нүкте, одан кейін тырнақшаның ішіне аударма сәлем деп жазылады. Келесі tuple, кортеждер деп аталынады. Объектілердің өзгермейтін реттілігі болып табылады. Boolean бұл логикалық тип болып табылады. Оның мәні false және true болады. Pythonда сандық мәліметтер типтерінің мынандай түрлері бар. Int бұл бүтін сан, float ол нақты сан дегенді білдіреді. Оқушылар, енді Python тілінде float және int integer типтеріне берілген мысалдарды қарастырып көрейік. Python бағдарламалау тілінде integerді жазған уақытта ол int сөзімен қысқартылып жазылады. Int және ары қарай теңейміз. 23-ке тең болсын. Келесі float. Оны теңейік 12,5. 12,5. Және де шығару керек экранға. Print командасын қолданамыз. Integer мен float ол үшін int үтір float. Енді бағдарламамызды тексеріп көрейік. Ол үшін run батырмасын басамыз. Нәтижеміз шықты. Келесі жолдар, ол Python бағдарламалау тілінде string типі болып табылады. Stringте бізде жақша ішінде, тырнақшаның ішінде жазылады, яғни сөздер, сандар жолдарымен жұмыс жасауға болады. Сонымен қатар тік жақша, тік жақшаның ішінде қос нүкте таңбаларын пайдаланып, қиып алып қосымша жолдар жасауға болады. Енді Python бағдарламалау тілінде жолдар stringті пайдаланып, мысал қарастырып көрейік. Мысалы, сәлем Python деген сөзді шығару қажет болсын. Яғни бұл жердегі сәлем Python бізде жол болып есептелінеді. Яғни string, яғни r тең болады. Тырнақшаның ішіне. Одан кейін бізге экранға шығару керек. Экранға шығару керек, толықтай сөзді керек болатын болса, онда print командасын жазамыз. Мәліметтер типін береміз. Және де тік жақшаның ішіне 0 мен, яғни бұл жерде 14 қайдан шығып тұр. Яғни бұл жерде біз комментарий жазып кетейік. Бұл жолдар бізге толықтай жолды шығарады. Яғни мына жерде қалай жазылып тұр? Толық жолды шығарады. Келесінде біз басқалай шығарып көрейік. Яғни тік жақша немесе тік жақша ортасындағы екі нүкте арқылы біз немесе көшірме арқылы жазуымызға болады. Яғни бізде мына жерде тек 0 ғана болсын. Жақшаны жаз, бұл жерде бізде тек бірінші символды ғана шығарады, яғни нөлінші символды шығарады. Бірінші символды шығарады. Келесі бізде 0 мен 3. Яғни 0 мен 3 дегеніміз 0-ші, 1-ші, 2-ші, 3-ші символдарды шығаратын болады. 2 қос нүкте болсын. Бұл 2 қос нүктенің атқаратын міндеті 2 қос нүкте және 2 болады. Әр жолдың 2 символын шығаратын болады. Әр жолдың 2 символын шығаратын болады. Біздегі -1 -1 көбейтілген 8 болсын. Бұл жерге біз -1 көбейтілген 8 алайық. Көбейту таңбасы жұлдызша десек те болады. Бізде нені шығарады? Яғни біздегі бұл жер бір тік жақшаның ішіне алынады. Бұл жерде бізде соңғы символ 8 рет қайталайды. Соңғы символды, яғни -1 соңғы символды. Ол екінші тұрған, мысалға, бірінші бізде бос орын болады, ол 0-ші, одан кейін екінші тұрған бізде S, L, M, N, O, Ы болады. Одан кейін бізде 5 соңғы символ, яғни леп белгісін 8 рет шығарды. Тапсырма. Сәйкестендіреміз, яғни мәліметтің типтері берілген. Соны атауымен сәйкестендіретін боламыз. Мысалы, бүтін сан, ол бізде, дұрыс айтасың, интеджер. Ары қарай жалғастырамыз. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.